ғылыми зерттеу базасы мен инновациялық жүйені дамыту арқылы халыққа пайда тигізу керек. Бұл Назарбаев университетінің ұстанымы. Бүгін мемлекет басшысы аталған оқу ордасының дербес білім беру ұйымы қызметкерлерімен жүздесіп, ғылыми орталықтарды аралап көрді. Толығырақ тілшіміз Елдар Бақпаев тарқатады. Елбасы елертеңі жастар екендігін қашандайты өзкөлің ұрпақтың білімді де білікті болуына ерекше көңіл бөлет. Әлемнің әйгілі ғалым профессорларының Қазақстанда тәлімгер болып жүргенінің өзі осының айғаға. Назарбаев университетінің ректоры Шигео Кацу бүгін президент Нұрсултан Назарбаевқа тың бастамаларының негізгі бағыттарын бағамдады. Төрткүл дүниенің озық технологиясын меңгерген білім ордасының басты мақсаты әлеуметтің әлеуетін арттыру. Может быть, помните диагностическое кольцо? Вот. Мы его начали официально в этом году. Венерические заболевания. Да. Поговорили. Да. Сюда? Да. Прежде чем жениться, жениху или невесте надо подарить такое кольцо. То есть внутри будут чипы. Это не смешно, правильно, на самом деле. У нас же проблемы, да, 20%. У нас вот здесь вот в этом картридже будет находиться чип бумажный. Мы хотим именно на бумаге сделать, чтобы этот метод был дешевым. Чтобы он был дешевле, чем другие методы, которые сейчас доступны. Ғылыми қызметкерлер денсаулық саласынан бастап экологиялық қауіпсіздікке дейін өзіндік үлес қосуды көздейді. Бірі физикалық тұрғыдан ұтымды түсті іздесе, бірі отандық шикізатты барынша пайдаға асыруға тырысуда. Мәселен, мына қан айналымындағы жасушаларды зерттейтін аппараттың әлемде тек 3 данасы ғана бар. Бірі Бостонда, екіншісі Копенгагенде, ең заманауи алаш елі Астанада. Технология тоқшы қатерлі ісігін анықтап, оның асқынуына жол бермей нақты сараптама жүргізуге мүмкіндік береді. Демек, бұдан былай ешқандай да түтікше жұтудың қажеті болмайды. Осы жобаның мақсаты қатерлі ісік ауруының алдын алу. Негізі Қазақстандағы тоқ ішекпен ауыратын адам саны жылдан жылға көбейіп келе береді. Сол үшін осы проекті, осы жобаны басынан бастап грант алып осы аппаратпен жасалатырмыз. Жүрек қан тамырлары, онкология, обыр тәрізді дендеп кеткен қатерлі дерттердің алдын алуға болашақ бойынша білім алған жастар да атсалысуда. Около месяца требуется для того, чтобы провести полный анализ и дать полный ответ. А сейчас? Сейчас вот эти приборы, которые мы разработали, 3 часа, 4 часа, и будем уже знать ситуацию. Мы хотим минимизировать и сделать его портативным, то есть чтобы... Да, можно было бы, да. Есть. То есть с собой уже сейчас, забирать. Немножко мы остановили эту болезнь последние годы, да. Но все равно остается. Все равно остается. Мемлекет басшысы сондай-ақ Назарбаев университетінің пилоттық технопаркының тыныс-тіршілігімен танысты. Қайта құрылған көп функционалды ғимаратта инженерия, химия, биотехнологиялар саласын зерттеуге басымдық берілген. Мұнда 11 жобалық үй-жайлардан құралған тәжірибелік цех та бар. Елбасы назарына ұсынылған жобалардың бірі суды тұщыландыру технологиясы. 15 нанометрге дейін сүзгілейтін құрылғы көмегімен теңіз суынан ауыз су алуға болады. Біздің енді ойымыз осы Америкадағы енді бастаған проекттерді осында бітіру. Ол технология ана не ащы судан тұщы су жасау. Сол ащы суды ішетін қылу. Сондай бір өте үлкен бір сондай керемет жоба. Ал мына гелиоколлекторлар күн энергиясын жылу қуатына тікелей айналдыруға пәрмені бар технология. Жаһандану заманында оны коттедждер мен маусымдық тұрғын үйлерде фермерлік шаруашылықта пайдасы зор. Біз осы бір технологияны былайша айтқанда отандық өнімнен жасаймыз. Күн энергиясы арқылы жылу қуатын алу өте тиімді әрі пайдалы. Қазір оған деген сұраныс өте жоғары. Және біздің өнімнің құны да қол жетінді. Бізде ол 80 мың теңге тұрса, шетелдік тауардың құны 200 мың теңгеден асады. Және біз сапаға аса мән береміз. Президент Нұрсұлтан Назарбаев ғылыми қызметкерлердің атқарған жұмыстарына оң баға беріп, жетістіктеріне тоқмейілсіме, ұлтты сауықтыру тұрғысында зерттеулерді ұтымды пайдалануды тапсырды. Елдар Бақпаев, Өмірбек Ізімов, президент телерадио кешенінің көмегімен Астана.